Қайырлы күн, мінекей біз бүгін Санева компаниясының бизнес серіктестері тамаша Көлсай көлінің жағалауында кереметтей бір мастер-класс өткізіп жатырмыз. Бұл жерде негізгі іс-шараларға қарап отырсаңыз, біздің бизнесімізді дамыту мақсатында, яғни қорқынышты жеңу үшін неше түрлі жаңағы іс-шаралар болды. Мысалға, суық суға шомылу, таңнан қатты бұлақтың ағып жатқан суық суына шомыламыз деп ойлаған жоқ едік. Бірақ өзіміздің ішкі қорқынышымызды жеңіп, сол суға да шомылып жатырмыз. Биік шыңға да көтерілдік таңнан барлығымыз. Ешкім қалған жоқ, түгел Біржан санның соңынан еріп, тауға 25 минутта биік тауға көтерілдік. Осының барлығы біздің бизнесімізді көтеру үшін өте қатты керек дүние екен. Мен де ойлағанмын, мастер-классқа қатысу просто демалу, саяхаттау деп. Бірақ негізі мастер-классқа қатысу сіздің өзіңізді өсіру, ішкі жан дүниеңізді өсіру және өзіңіздің нәпсіңізді тәрбиелеу және соған қатысты бизнесті өсіру екен деп білдім. Сондықтан кез келген ұйымдастырылған іс-шараларға, осындай мастер-классқа, әсіресе табиғат аясында өтетін іс-шаралардан қалмауға шақырамын. Барлықтарыңыз келесі мастер-класста көруге асыға күтеміз.